Эфирде бүгінгі қала бағдарламасы, студияда журналист Жанар Датқызы, армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныстырып өтейін, қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің сектор меңгерушісі Жұманова Семгүл Оразқызы келіп отыр екен. Студиямызға хош келдіңіз. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Шаһарымызда жалпы өтетін барлық мәдени шараларға жауапты мамансыз сіз. 45 жылға жуық тарихы бар қалалық мәдениет бөлімі іргелі өнер мекемесі десек артық айтпаймыз. Жыл бойы дамылсыз жұмыс істеп келесіздер, мейрам демейсіздер, демалыс демейсіздер. Сіздердің еңбегіңіз зор деп есептеймін. Жалпы себебі жұртшылық жақсы көңіл күй сыйлау үшін демалыс пенен қызыл күнді елемей еңбек етесіздер. Солай ғой, Семгүл? Дұрыс айтасыз. Енді жаздың да аяқталуына санаулы күндер қалған екен. Күзде бұйырса гүлдер фестивалі жоспарланып отыр екен. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Атына қарап бір әдемі шараны елестетіп отырмын. Қандай фестиваль, қандай шара? Сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Тағы да жалпы осы қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі бұл осы қаланың ішінде орналасқан, айналасында орналасқан 14 кітапхананы және 6-7 мәдениет үйін біріктіретін мемлекеттік мекеме болып табылады. Біздерде әр күн сайын деп айтуға болады. Міндет түрде мәдени іс-шаралар өтіп жатады. Осы құрайлы, сазды, геолог мәдениет үйлері және қалалық мәдениет үйі, одан кейін Нокин атындағы Нокин мәдениет үйі және осы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған саңыраулар мәдениет үйі және зағиптар мәдениет үйі деген мәдениет үйлеріміз бар. Кітапханаларымыз бар, оқырмандарымызға қызмет ететін осылардың барлығы әр күн сайын өздерінің құзыры шегінде шаралар өткізіп отырады. Жылдың басынан бері, енді осы уақытқа дейін біршама шаралар өткізілді. Оның ішінде атаулы күндер бар, мерекелік кештер бар, атаулы даталар бар. Осылардың барлығында да мәдениет қызметкерлері дамылсыз еңбек етіп, осылай халықтың көңіл күйін көтеру үшін, демалысын ұйымдастыру үшін қызмет етіп келе жатыр. Осы қалалық мәдениет үйінің тарапынан осы 9 қыркүйек күні «Гүлдер әлемі» деген фестиваль өткізу жоспарланып отыр. Бұл фестивальдің ерекшелігі осы гүлді, жалпы әдемілікті, сұлулықты, тартымдылықты жақсы көретін әрбір адамға бұл демалыс сыйлайтын үлкен бір шара болады деп ойлаймын өзім. Әрбір осы халықтың, тұрғындарымыздың, қонақтарымыздың арасынан гүлдің ерекше түрлерін көргісі келіп, гүлден жасалған ерекше бұйымдарды алғысы келсе, сатып алғысы келсе, немесе әдемліктеріне барып, тамсанып, көріп, қарап, қызықтағысы келсе, осы 9 қыркүйек күні Абай сквернде осы «Гүлдер әлемі» қалалық фестиваліне баршаларыңызды шақырамыз. Яғни ашық аспан астында өтеді. Ашық аспан астында, әдемі жерде, әдемі барлық сұлулықтың ортасында осы енді гүлден әр түрлі композициялар, әр түрлі бұйымдар, барлығы тек қана гүлден жасалған, барлығы гүл формасында жасалған. Сондықтан бір сұлулық фестивалі болады деп үміттеніп күтіп отырмыз. Әсемгүл Оразқызы, жалпы бұл фестиваль, қателеспесем, біздің шаһарымызда екінші рет ұйымдастырылып отыр. Иә. Екінші рет ұйымдастырылады. Идея қайдан, қалай пайда болды? Қандай мақсатта? Бұл жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, кез келген ақтөбелік келіп қарай алады, сүйсіне алады деп. Бұған тек флористтер қатысады ма, әлде кез келген адам қатыса ала ма? Негізі бұл жерде тек қана мамандар қатысады деген шектеу жоқ. Бұл жерде негізі 12 номинация беріп отырмыз. Осы 12 номинацияның ішінде Ақтөбеде жасалған деген номинация бар мысалы. Ол жерде отырғызу материалдарының ең жақсы ұсынылған ассортименті деп
алып отырмыз. Осылай қаншама сол жерде жасалынған келеді қатысушылар, солардың ішінен арнайы әділ қазылар алқасы болады. Кімдер баға береді? Мамандардан болады. Ол жерде сол мамандардан құрылған комиссия қарап, өздері анықтайды, сол жерде сосын бағаланады 9 күні, сағат 10-да деп отырмыз. Одан кейін керемет көшет, үздік бөлме гүлі, үздік гүл инсталляциясы, үздік букет, үздік гүл композициясы, қаланың мектепке дейінгі ұйымдарының үздік ұжымдық жұмысы, қала мектептерінің үздік ұжымдық жұмысы, қаладағы ең үздік колледж жұмысы, өнердегі гүлдер, үздік гүлзар модулі, үздік емдік және хош есті шай деген осы 12 номинация. Аталымдар бар. Осы аталымдар бойынша қатсам деген кез келген үйінде отырып гүлден әдемі бір бейне жасап отырған шығармын. Қолында өнері бар адам қатысады дейсіз. Иә, бұл жерде шығармашылық, сондықтан шығармашылық басым бағытта, сондықтан әркім өзі қалай ойлайды гүл туралы. Фантазияға шек жоқ дейсіз ғой. Иә, әркімнің өзінің қиял ғажайыбынан туындаған әдемі туындыларды осы номинациясының қайсына келседі, соған тапсыруға болады. Құжаттарды, құжаттар, мәдениет тілдер, біздің қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің электрондық поштасы арқылы қабылданады. Телефондарымыз, атауы, осы ереже барлығы жарияланған қалалық осы жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған роликтер таратылды. Әсемгүл Оразқызы осы сәтті пайдаланып телефон номеріңізді айтып жіберуіңізге болады. Мысалы, телефон номерін барлығын сол ережеге қойып едік. Әлеуметтік желілерде бар ма жалпы? Әлеуметтік желілерде, барлық жерлерде таратылып жатыр қазіргі таңда. Осы қаланың ішіндегі медиаборттарда, барлық жерлерде таратылады. Әлі де айтасыздар, уақыт бар. Иә, 4-42-ке дейін өтінім қабылданады. Сондықтан қала тұрғындары, қонақтары, егер де сіздерді осы фестиваль қызықтыратын болса, онда бізге келіп қатысып, міндетті түрде жеңімпаз атаныңыздар, бағалы сыйлықтарға ие болыңыздар деп шақырамыз. Жалпы ақтөбеліктердің белсенділігі қандай осы фестивальге? Былтырғы жағдаймен мысал келтіріп өтуіңізге болады. Былтыр көп болды ма қатысушылар? Былтыр негізінен көп болды, болған. Ұйымдастырушылар тарапынан 156-дай өтініш келіп түскен. Оның ішінде енді қатысқаны оншалықты емес, енді кейбіреулері келе алмай қалып, кейбіреулерінде мүмкіндік болмай қалып солай. Бірақ дегенмен де биыл да енді өткен жылғыдан кем түспейтін шығар деп енді үміттеніп отырмыз. Енді басталып жатқан шара ғой бұл деген. Иә, енді таратылып жатыр. Негізі оның алдынан бері таратылып айтылып жатыр. Енді қазір аз уақыт қалды, сондықтан көбісі хабардар, алдын ала айтылды, хабарландырылды. Сондықтан әзірге енді ойлап отырмыз, әдемі жаңағы қолдарынан шығармашылықтарын дамытып, әдемі гүл композицияларын дайындап, солай жұмыстанып жатқан шығар деп. Мысалы, сіздің есіңізде бір қандай бір ерекше бұйым қалды? Тұрғындар фантазиясына шек жоқ деп жатсыз ғой. Неден жасыл материалдары? Тірі гүлдер ме әлде? Барлығы енді дәстүрлі материалдардан ба әлде? Барлығы негізі дерлік тірі гүлдерден, өздерінің отырған үйлерінде болсын, немесе бақшасында, үй бөлмелерінде, кімнің қандай мүмкіндігі бар, кім қалай қиялға бой алдырады, солай әртүрлі қылып алып келгендер өте көп. Сондықтан биыл да енді өткен жылғыдан да әдемі болатын шығар деп үміттенеміз. Тек қана тұрғындар емес, сондай ақ білім беру ұйымдарына да хабарлаған екенсіз. Яғни балабақшалар, мектептер де қатысады. Ұжымдар бар, ұйымдар бар, жеке адамдар бар, барлығы қатысуына болады. Фестивальдің мақсаты не? Жалпы тұрғындарды қоршаған ортаны аялауға шақыруға ма, әлде бір негізінен мереке жоқ екен 42-де білім күнінен басқа? Әлде мереке сыйлау ма? Иә, негізі осы жалпы халық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің негізгі мақсаты тек мерекеге ғана емес, жалпы халықтың, тұрғындардың сұранысын қанағаттандыру, сосын мына күз айы деген бір берекелі
ай ғой. Несібелі, мол. Да, сондықтан бір жағынан осындай жеміс-жидектердің пісетін уақыты. Жем-терім кезі. Да, сосын бір жағынан енді мектепке балаларымыз барып жатады. Сондай бір әдеміліктің, бір сондай бір сары алтын күздің бір әдемі шарасы болсын деген мақсат. Бір жағынан халықты әдемілікке, мәдениеттілікке баулу, үйрету, дағдыландыру, бір әдемілікті сыйлау, сұлулықты құрметтеуге шақыру осындай мақсаттар бар негізінде. Тамаша, енді фестивальге амандық болса барармыз. Біздің түсіру тобы барып түсірер, репортаждар әзірлерміз. Енді жалпы сіз жаңа қаладағы барлық шығармашылық ұжымдар сіздің бөлімге қарайтын айтып жатсыз. Көбінесе қалада қандай бақытта шаралар өтеді? Концерттер ме, әлде фестивальдер ме, байқаулар ма? Әртүрлі бағыттар бар. Жыл бойы? Жыл бойында әртүрлі бағыттар да өтеді. Шығармашылықты дамыту бойынша әртүрлі байқаулар ұйымдастырылады. Мысалы, жастарына байланысты, одан кейін енді біздер жалғыз жастармен жұмыс жасамаймыз. Біздерде балалармен, жастармен, одан кейін үлкендермен жұмыс жасаймыз. Осы мақсатта біздерде 81 үйірме жұмыс жасайды. Үйірме бұл әртүрлі, мысалы, бұл үйірмелер мәдениет үйлерінің жанынан ашылған. Жанынан ашылған, көбісі ақсыз, мысалы, үлкен қарттарымызға арналған үйірмелер бар, әжелерден құралған, әжелер мен аталардан құралған. Осы зейнетте отырған, зейнетте отырған, дауыстар белсенді сияқты белгіші. Олар міндетті түрде олар белсенді болып келеді, жауапкершілігі өте жоғары болып келеді. Енді ол біздің аға буын ұрпағымыз, сондықтан біз олармен, жастармен ұрпақ сабақтастығы болуы қажет, сондықтан ол кісілер біздің үйірмелерімізге қатысады, үйірмелерден қалмайды, қатысады, әндерін айтады, әдемі-әдемі кимешектерін киіп халықтың алдына жаңағы шыққан кезде, шыққан кезде оның өзі бір тәрбие болады. Шыны керек, ол мысалы, қазіргі таңда шыны керек осы әжелеріміздің жаңағы кимешектері көп көрмейтін сондай бұйымға айналып бара жатыр да. Соның қасында енді біз өзіміздің әрбір енді мемлекеттік орган болсын, жалпы адам өзі жан-жағына тәрбиелік жаңағы тәрбиесін көрсетіп жүреді ғой. Енді барлығымызда одан бізден кейінгі ұрпақтарды да тәрбиелеу керекпіз. Сондықтан бізден де үлгі алатын адамдар көп. Сондықтан енді біз өзіміздің тарапымыздан, өзіміздің құзыретіміз шегінде осылай әдемі аталар мен әжелердің ансамблі ұйымдастырылған болатын. Осы аталар мен әжелерден құралған ансамбльдер бізде бірнеше жерде бар. Сол жақта кімнің үй жағына жақын, сол жақтардан барады, кей кезде іріктеледі арнайы, дауысы бар, сахна мәдениетін жақсы ұстанады деген үлкен ақсақалдарымыздан, әжелерімізден құрастырылады. Сондықтан жалғыз аталар мен әжелер емес, жастарымыз бар, одан кейін кішкентай буындарымыз бар, балапандарымыз, олардың барлығы да сахнаға шыққанда өздерінің сахна мәдениеті бар, сөйлеу мәнері, соның барлығы ұстануға тырысады. Біз өз тарапымыздан оның бәрін қадағалаймыз. Енді біздің өміріміздің барлығы сахнан сыртында өтеді. Сондықтан барлық әдемілік, барлық сұлулықтың барлығын көрермендер көрсін деп, біз сахнан сыртында ұйымдастырып жүреміз көбінде. Сондықтан мәдениет қызметкерлері халыққа мәдениетін ұйымдастыруда, демалысын ұйымдастыруда белсенді қызмет етеді деп айталам. Енді Әсемгүл Оразқызы, сіз жаңа айтқан боласыз, сіздің мекеме тек қана күнтізбедегі атау қызыл күндер емес, яғни даталарда емес, бұдан бөлек өзге де даталарға орай түрлі шаралар ұйымдастырып тұрады екен. Мысалы, мереке көп қой, қазір ғаламтордарда қарбыз күні деп жатамыз, велосипед күні деп жатамыз. Осыған қатысты айтып өтсеңіз, қандай бір ерекше даталарды елеусіз қалдырмайсыз? Домбыра күніне орай жыл сайын өтеді, асық күні. Иә, бізде енді көбінде ұлттық бағыттағы
мерекелерге атсалсамыз көбінде. Енді біздердің тарапымыздан концерттік бағдарламалар, кезіздері ойындар, тақырыптық кештер, көрмелер осылардың барлығы ұйымдастырылады. Әр жерлерде кітапхананың өздерінің оқырмандары бар, зағиптар мәдениет үйі деп жатырмыз жаңа. Зағип жандар сол мәдениет үйіне барады, шығармашылықпен айналысады, концерттеріне қатысады, өздерінің өнерлерін көрсетеді, үйірмелеріне қатысады. Саңыраулар мәдениет үйі бар. Ол жерлерде де есту қабілеті шектеулі азаматтар барып, шығармашылықпен айналысады, әндерінен, билерін дайындалады және олар қол өнер шығармашылығымен де айналысады. Солай халықтың қандай да бір бөлігі болмасын, біздің осы мәдениет ұйымдары арқылы өзінің шығармашылығын арттыра алады. Мүмкіндік оған көп. Үйірмеге қатысам дейді ма, болмаса кітап оқиым дейді ма, болмаса бір шара ұйымдастырам десе де, біздер қолдау көрсетуге дайынбыз. Ең бастысы ниет дейсіз ғой. Иә, ең бастысы ниет, шығармашылығы болса бойында. Барлық халық көп жағдайда енді ата-аналар келіп жатады, ата-аналар балаларын алып келіп жатады, сөйтіп көріп, сосын өздері келіп қатысып атады. Ондай жағдайлар өте көп. Сондықтан халықтың, бұқара халықтың арасында қашанда көп қой өнерлі адамдар. Сондықтан мәдениет үйлері болсын, кітапханалар болсын, қашанда қызмет етуге әзір ол жөнінде. Жалпы енді сіз жаңа бір сөзіңізде айтқан болатынсыз, жыл 12 ай бойы демалыссыз, дамылсыз мәдени ошақтар жұмыс істейді деп. Солардың ішінде жаңа геолог мәдениет үйін атап өттіңіз. Бірақ кей ақтөбеліктер Ақтөбеде баратын жер жоқ, шара жоқ деп жатады мысалы. Оларға не дер едіңіз? Шара үнемі ұйымдастырып тұрады ғой негізі. Жаңа сіз айтқандай, ниет болса болды. Хабарландыру мүмкін аз шығар. Иә, біздің қала негізі үлкейіп келе жатыр ғой, жыл сайын үлкейіп келе жатыр. Негізі жыл сайын жазғы уақыттарда да жаңағы саябақтарға, ашық аспан астында концерттік бағдарламалар, спорттық өткізіп атады мысалы. Бұқаралық шаралар. Иә, бұқаралық шаралар өте көп ұйымдастырылады. Бірақ енді ол әр күн сайын көшеде шығып тағы да өткізе беруге енді әртүрлі жағдайлар бар. Басқа өзге де адамдармен санасу керек дейсіз де, кедергі келтірмес үшін. Иә, әрине, оның барлығы бар, заңдылықты сақтау керек дегендей. Сонымен қатар енді олар күнде-күнде шығып кетсе шығармашылығын дамыту керек қой, дайындалу керек. Шараларымыз бар өздеріміздің, мысалы жоспарлы. Сол жоспарлы шаралардың әдемі болып шығуы үшін дайындық жұмыстары өте көп қажет қой. Халық көбінде әдемі сахнаға шығып, әбден піскен шығарманы ғана тамашалай алады. Ал ішіндегі қаншама бір шығарманы шығару үшін қаншама қиналыстары, қаншама ізденістері, дайындықтары, оның барлығы ешкімге көп біліне бермейді. Сондықтан оның бәрі уақытты талап етеді. Оркестр бар мысалы, үрлемелі аспаптар оркестр бар. Оның өзі қаншама бір шығарманы шығару үшін қаншама аспапты, нотаны салып, барлығын жасау керек. Сондай сияқты жұмыстар өте көп қой, көрінбейтін көзге. Ал халық енді әрқашанда болады ғой ондай, мысалы, қанағаттанбаушылық. Енді мен ойлайым, егер де көрейін деген адам болса, ол көп шығармалы, жалғыз біздің қалалық мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің осы мәдениет үйлері ғана емес, кітапханалар ғана емес, өзге де өнер ошақтары. Иә, облыстық мәдениет және тілдер мәдениет басқармасына қарайтын ұжымдар бар. Кәсіби тұрғыдағы, мысалы, драма театры деген сияқты. Филармония, иә. Олардың барлығы да бар, сондықтан олармен қатар және жеке де өнер ұжымдары бар, мысалы. Бізге қарамайтын өздерінің шығармашылығын дамытам деген олар да бар. Сондықтан бұл жерде енді ізденген адамға барлық жерлерге жарияланып отырады. Біздердің парақшаларымыз бар, мысалы, қазір енді әлеуметтік желі дамыған заман болғандықтан барлығы әлеуметтік парақшаға міндетті түрде салынады. Сондықтан сол жерлерден қарап отырып, қандай шығармалар бар екен, ойналады екен, немесе қандай шара болады екен, қай жерде болады екен деген сияқты телефондар жазылып тұрады ол жерде.
хабарласып білуіне болады. Яғни, әр адам таңдауды өзі жасай. Әлеуметтік желіде жаңағы отырып уақытын зая кетіреді ма, әлде мәдени, рухани демалып қайтады ма дейсіз. Жақын арада кітапханаларымызда өзімізде барып қайттық. Ұлы ақын Абайдың туған күніне орай түрлі шаралар, мүшәйралар өтті, оған жаңағы оқушылар да барды. Енді Әсемгүл Оразқызы, жалпы гүлдер фестивалі туралы айтып жатырмыз ғой. Оған дейін біздің осы тамыздың аяғында конституция күні өзіміздің атазаңымыздың мерекесі келе жатыр екен. Тамыздың аяғына аяқталуына да санаулы күндер қалды ғой. Тамызда ақтөбеліктерге не ұсынасыздар? Не қызық күте алады? Мүмкін саябақтарда конституция күні негізі бұл біздің мемлекеттік мерекеміз болғандықтан ол жылда-жылда тойланып өтеді. Оған да байланысты бізде мәдениет үйлерінің әрбіреуінің өздерінде концерттік бағдарламалар ұйымдастырылады, мерекелік іс-шаралар әрбір кітапханада ұйымдастырылады. Әрбір мекеме осындай мемлекеттік мерекелерді міндетті түрде өздерінде атап өтеді. Оқырмандармен, мүмкін далалық жерлерде, жаз айларында, бірақ міндетті түрде атап өтеді. Елеусіз қалмайды, саябақтарда. Иә, әрбір мекеме өзінің алаңында өткізеді. Концерттік бағдарламалар болсын, қандай да бір шараны міндетті түрде ұйымдастырады. Таңертең басталады, сағат 10-да. Таңертеңнен кешке дейін үздіксіз болады деп айта алмаймын. Бұл жерде әрбір мекеменің өзінің белгіленген жоспары бар, иә. Сол жоспарлары бойынша әрбір мекеме ұйымдастырады. Бірақ тек 30 күні ғана болмауы мүмкін. Ол 25-сінен бастап ұйымдастыра беру мүмкін. Иә, негізі бізде мындай шаралар апта бойы тойланады. Иә, ол енді әртүрлі. Мүмкіндігіне байланысты, мысалы, мүмкіндігі шектеулі жандар деп жатырмын ғой, ол кісілердің да демалыс уақыты дегенде, сондай солай-солай әрбір ерекшелікке байланысты 25-сінен бастап ары қарай тойлана береді. Жақсы, тамаша. Енді Әсемгүл Оразқызы, жаңа сіз тағы да әңгімеміздің басында тегін үйірмелер туралы айтып өткен боларсыз. Сіз жалпы сіздің ведомство, сіздің бөлім жанынан кез келген ата-аналар балаларын алып келсе, тегін үйірмелерге қабылданады ма? Тегін үйірмелер. Қайдан біле алады бұл туралы? Ол мысалы, біреуі тегін, біреуі тегін емес. Енді бұл жерде әртүрлі. Баға қалай жалпы? Қол жетімді ме? Баға енді бізде қол жетімді. Өйткені жеке мектептерге, ұжымдарға біз барлығымыз, балаларымыз беріп жүрміз, білеміз, талаптарын да көріп жүрміз. Сондықтан мен айтар едім, егер де мүмкіндік болса, үйлеріне жақын болса, мысалы, балалар өздері қатынай алатын болса, үйірмелерге бергеннен ешқандай да зиян жоқ. Баланы өнерге баулығаннан одан ешқандай зиян болмайды, тек пайдасы ғана болады. Өнерді сүйген балалар жаман болмайды. Сондықтан мүмкіндік болып жатса, балаларын мемлекеттік ұйымдардың үйірмелеріне берсе, ол жерде біріншіден сахнасы, мүмкіндіктері, енді мәдениет үйі болғаннан кейін оның баланың шұғылданатын жері де бір соған сәйкес болса, ол сахнаның барлығын қалай шығады, қалай қояды, концерттік бағдарламаларға қатысады, өзін көрсетеді, бір жағынан дамытады, үлкендерді көріп үлгі алады дегендей мүмкіндіктер өте көп та. Сондықтан менің ойымша, мүмкіндік болса, берген дұрыс. Мысалы, ол сабаққа барып келгеннен кейін балаға жүре беруге болмайды, бос уақытын қалдыруға болмайды, баланың көбінде енді сабақ оқуда. Барлығы да ата-анаға байланысты дейсіз ғой. Әлбетте, ол енді ата-ананың өзінің таңдауы. Біреулері ерінбей, балаларымен шұғылданып, арнайы сырттан келіп, қаланың ана шетінен, мына шетіне дейін алып келіп жатады. Ондай ата-аналарымыз өте көп. Баланың болашағына алаңдайды, мән береді. Қалай балам ертең бір жақсы азамат болып өседі екен, үлгі алатын адамдар бар ма дегендей, сондай алаңдайтын ата-аналар өте көп. Тамаша, жақсы. Сұхбат бергеніңіз үшін, осы уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін сізге алғыс айтамыз. Бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалған екен. Амандық болса, сол гүлдер фестивалінде кездесейік. Шараларыңыз жалғаса берсін. Қаламызда тек қана мейрам болсын дегім келеді. Бізде бүгін студияда қонақта болған қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің сектор меңгерушісі Жұманова Әсемгүл Оразқызы болатын. Ал мен өздеріңізбен келесіге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.